Ал елордада 19 көлік өртеніп кетті. Бұл не бәрі 2 аптада тіркелген дерек. Қынжылтатына көлік оталдырамын деп, от жағатындар сонда да сиремей тұр. Темір жанса мейлі ғой, ондайда өмірімен қош айтысып жататындар бар. Сонда мамандар көлік қыздыратын кезде аса сақ болуды ескертіп отыр. Бұрын басылды, жүріс-тұрыс біраз бәсеңдеген дейт, қазір қайта жанданды. Бірақ табиғат шәлкез мінезін әлі де танытады, синоптиктер бұрқасын болмаса да, алдағы уақытта арқаны аяз қысат деп сендіріп отыр. Ал ондай кезде жүргізушілердің титықтап қалатыны бар. Қан көрш. Қап, мұна оталмады ғой. Болды, болды, болды. Оталмады ғой мұна. Қатты аязда көлігі қатып, қара жаяу қалатындар көп. Машинасын осы орталыққа сүйреп келгендері бар. Алды көліктерін алып үлгеріпті, ал кейін келгендері әлі де біраз күтеді. Қысты күні біздің көмекке жүгінетіндер көп. Өткен аптада келген көліктерді енді жөндеп болды. Хабарласып жатқандар әлі де бар. Көбі көлігім оталмай қалды дейді. Қазір көлік оталмай қалса не істейді? Аккумуляторын түртпек түй бастайды. Сосын басқасына жалғап көрет болмаса, от жағып қыздырады. Солай жібітіп алуға тырысып жатады. У автомобиля чаще всего есть пластиковый пыльник. Кейінгі шыққан көліктерде шаңынан қорғайтын пластик болады. Оны көп жүргізуші көрмейді. Сөйтіп абайсызда жандырып алады. Ондай кезде өртті сөндіру тіпті қиын. Жыл басталғалы елорданың өзінде 19 көлік өртеніп кеткен. Мұны бізге төтеншеліктер айтты. Ал елде жыл сайын 2000-нан аса жағдай тіркеледі екен. Қатты аязда көлік қыздыратындар да қаптайды ғой. Интернетті ашып қалсаң, солардан көз сүрінеді. Бағасын білмекке біреуіне хабарласып көрдік. Бағасы жұмыстың күрделігіне байланысты. Орта есеппен 10 000 теңге аламыз. Тапсырыс көбейген кезде бағасын өсіретіндер бар. Қазір тапсырыс көп емес, ал аязды күніне 15 адам хабарласады. Бұлар да әккі болып алған. Қазір ғой 10 000 теңге деп міз бақпай тұрғаны. Қатты суық келсінші, бірден қымбаттатады. Міне осындайларға ұрынып қалмау үшін кейбір жүргізуші былай сақтанады. Машинамды кешкі жақын үйге қоямын, есік алдына қоямын да. Акметрімде өкіргізіп, таңертең сөйтіп оталдырып жүрдім. Түнде машинаны бір рет екі рет оталдырып тұру керек автозауытпен. Сонда таңертең машина оталады. Жаңадан шығып отқан автокөліктердің бәрі автомат коробка болып келеді ғой анандай. Заманауи болып енді. Сол кісілердікі енді біздікі сүйрегенге оталады ғой, олардікі оталмай қалады. Вот сол кісілерге айтарым мен. Жаңағыдай аккумуляторын ажыратып, үйіне кіргізіп, солай істесе болады. Аккумуляторды киізге орап тастайтындар бар. Ол да жақсы, ал ең дұрысы ерте қамдану ғой. Перед сильными морозами надо убедиться, что ваш автомобиль исправен. Аяз басталмай тұрып, көліктің аккумуляторын тексеріп алған дұрыс. Ақша болса, жаңасын алған жөн. Сосын майын ауыстыру керек. Көлік майы қоюланып кетсе, тез қатады. Қысқа өзіміз қалай қамдансақ, көлікті де тап солай дайындауымыз керек. Әлгінде айттық, алдағы күндері арқаны аяз қысады. Қамсы жүргендерге құлақ қағыс болсын. Қамданыңыздар. Сықырлаған сары аяз әуре сарсанға салып жүрмесін. Дастан Сейілханұлы, Жандос Битабаров, Бақытбек Нұртаев, хабар 24.